Янгус Дук озық және тиімді технологиялар. Хабар 24 телеарнасының эфирінде Hi-Tech бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін галактикаларды зерттеп, ретро ойын ойнаймыз. Дрон енді иіссезеді. Вашингтон университетінің ғалымдары смелкоптер деп аталатын пилотсыз шағын аппаратқа иіссезу сенсорын орнатқан. Ол мұрт іспетті. Енді дрон үйіндінің астындағы адамды тауып, жасырынған лаңкесті анықтайды. Ол үшін көбелектің мұртын алған, оған жұқа сымды жалғап, квадрокоптердің мүмкіндігін арттырыпты. Одан өзге аппаратқа арнайы жүзбе қанат орнатқан. Ол ұшқан кезде керек. Дронды ептетет, ұшу траекториясын өзгертуге көмектеседі. Әуеде қалықтаған аппарат иіссезген қанатты жәндік сияқты, соның қимылын қайталап, иіс шыққан жерді іздейді. Тапқан соң жақындап баруға тырысады. Механикалық құрылғымен тірі организмді осылайша қолданудың тиімділігі жоғары. Оны Вашингтон университетінің ғалымдары дәлелдеді. Енді аппаратты жер сілкінісі кезінде жоғалғандарды іздеуге, үйінді астындағы адамды табуға және лаңкестер орнатып кеткен мина мен снарядтарды анықтауда қолдануға болатындығы айтылады. Австралия ғалымдары адам баласына белгісіз болып келген миллиондаған галактиканы тауыпты. Зерттеу жұмыстарын жүргізуге 2012 жылы ұшырылған радиоинтерферометр қолданылды. Ол Мерчистің обсерваториясындағы құрал жабдықтардың бірі. ASKAP интерферометрі әрбірінің диаметрі 12 метр болатын 36 антеннадан тұрады. Ал бұл кешен square kilometer array деп аталатын әлемдегі ең ірі радиотелескоптың бір бөлшегі. ASKAP арқылы ғалымдар жұлдызды аспанның картасын жасаған. Рекордтық аз уақыт, яғни 300 сағаттың ішінде миллион галактика пайда болды. Қазіргі уақытқа дейін ASKAP арқылы 3 миллион жаңа галактика табылған. Оңтүстік аспанның 83% зерттелді. Бұл құрал жұлдызды аспан картасын бүге-шүгесіне дейін түгендеп, бұған дейін болмаған сапада мың шақты сурет жіберді. ASKAP-тың ақпарат жіберуде жылдам болды. Бүкіл Австралияның интернет трафигінен асып түскен айтылады. Енді осы ақпарат негізінде галактикалар қозғалысы зерттеліп, болашақта миллиондаған жаңа ғарыш объектілері жайлы тың ақпарат алынады. Мәскеуде кеңес одағы дәуіріне тиесілі ойын автоматтарының музейі ашылды. Иксбоксты ысырып қойыңыз, PS5-ті де ұмытқан жөн. Мұнда тек ретро ойындары. Қазіргі балалар түсінбеуі мүмкін, бірақ мұндағы жәдігерлер ересектерге балалық кезін еске түсіретіні сөзсіз. Музейге стөл баскетболы, футбол, тир мен жарыс автоматтары қойылған. Және басқа жерде экспонаттарды қолмен ұстауға рұқсат жоқ қой, ал бұл жерде ұстап көру ұсынылады. Қажет болса өзара жарысып ойнау да қаралған. Басатынды басып, қажет болса бұрайсыз, ешкім қой демейді. Осылай жасағанымыз дұрыс болған, өйткені келген адамға 3-4 тиын беріледі. Оны жұмсаған соң адам музейді аралап, басқаларының ойнағанын көреді. Ол үшін де жағдай жасалды. Бұл көпшіліктің көңілінен шыққан танымал ойын кемелер соғысы деп аталады. Осы ойын музей ашуға түрткі болған айтылады. Және кеңес одағында жасалған алғашқы ойын автоматтарының бірі. Енді музей құрылтайшылары ел бойынша осындай жәдігерлерді іздестіріп жатыр. Кеңес одағынан қалған ойын автоматтарын жабық жатқан парк аумағынан, кеңес одағындағы мәдениет үйлерінен, мектептер мен әскери мекемелерден табатынын айтады. Кеңес одағының автоматтары 70-90 жылдар аралығында шығарыла бастады. Құпия саналатын 18 қорғаныс кәсіпорнында автоматтың 90 түрі жасалған. Ойнау үшін 15 тиындық монета салу керек еді. Қазірде музейге келушілерге осы монеталар беріледі, тиынды тек осылай пайдаланатын. Және шет елден келген ойындарды міндетті түрде кеңес одағының идеологиясына сай бейімдеу керек болды. Ойыннан пайда көру деген болмайтын, есесіне ойын арқылы кеңес одағы халқына білім беру және адами құндылықтарды арттыру бірінші орында тұрды. Әзірге осы, бұл хабар 24 телеарнасынан берілген Hi-Tech бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесіде көріскенше.